Pixar студиясы мен Disney компаниясы бірігіп жасаған «Көліктер» мультфильмі балалар мен ересектердің жүрегінен орын алған туындылардың бірі. Басты кейіпкер Найзағай Маккуин мен оның достарының шытырманға толы оқиғалары көрермендерге қуаныш пен шабыт сыйлады. Алайда бұл мультфильм артында жатқан кейбір жайттар адамды ойландырады. Тіпті кейде шошытады. Адамдар қайда? Бұл қандай машиналар? Бүгін біз «Көліктер» мультфильміне қатысты сұмдық немесе оғаш теориялар мен деректер қарастырамыз. Сәлем достар, сіздермен бірге Сұлтаныс арнасы. Ең бірінші арнаға жазылып лайк басып кетіңіз. Ең қызықты видеолардың бірі болды. Кешегі видеоны көріп кетіңіз, 5000 теңге ойнатып жатырық. Келесі видеода 5000 теңге кім ұтқанын айтатын боламын. Ол үшін комментария, лайк және осы арнаға жазылып кетіңіз. Мүмкін сіз де ұтып қаларсыз. Және керемет комментарий жазыңыз. Осы видео запись бойынша шықты. Яғни көліктер жеңіп кетті. Егер сіз дауыс бергіңіз келсеңіз, арнаға жазылыңыз. Оны достар, өзіңізбен бірге шай немесе печенье алып, немесе вафли алып, осы қызықты видеоны көріңіз. Көліктер туралы. Онда бастайық. Адамдар қайда кеткен? Мультфильмде бірде-бір адам бейнеленбеген. Дегенмен қалалар, жолдар, тіпті бензин бекеттері мен қонақ үйлер бәрі адамдарға арналғандай жасалған. Есіктер мен терезелердің пішіні, көлік жуу бекеттері, мұның бәрі адамзат өркениетінің ізі барын көрсетеді. Осыдан адамдар қайда кетті деген сұрақ туындайды. Кейбір жанкүйерлердің теориясы бойынша адамдар жойылып кеткен, ал көліктер жасанды интеллекттің арқасында тіріліп әлемді басып алған. Тағы бір теория бойынша адамдар көліктерге ақылды чип орнатып, оларды өздігінен қозғалатын, сөйлейтін, ойлайтын тіршілік иелеріне айналдырған. Уақыт өте келе бұл көліктер адамдарға қарсы шығып, оларды жойып жіберген немесе планетадан қуып шыққан. Осыдан кейін көліктер әлемді билеп, өз өркениетін орнатқан. Көліктер мультфильмде көліктер эмоция көрсетеді. Қуанады, ашуланады, мұңаяды. Олар достық, сүйіспеншілік, сатқындық секілді күрделі сезімдерді бастан кешіреді. Бірақ темір мен моторда жан сезім қалай пайда болды? Бұл сұрақта нақты жауап жоқ. Бір теорияға сүйенсек, бұл бұрынғы адамдардың жаны көліктерге ауысып кеткен нәтижесі. Мультфильмде кейбір көліктер апаттан соң істен шығады. Кейде олар қайтыс болады. Бұл кәдімгі тірі жан иесі сияқты жағдай. Демек, бұл мультфильмде көлік тек машина емес, тірі жаратылыс ретінде қарастырылады. Бұл өте оғаш әрі шошытатын идея. Көліктер франшизасының бір бөлігінде «Қорқынышты ертегілер» деген серия бар. Онда құбыжық мутант көліктер, зомбиге айналған машиналар кездеседі. Бұл сериялар мультфильмнің күлкілі әрі балаларға арналған жағын екінші орынға ысырып, тылсым әрі қорқынышты әлемді көрсетеді. Көліктер қайдан шыққан? Pixar студиясының 2006 жыл жарыққа шыққан «Көліктер» мультфильмі балаларға арналған қызықты оқиға емес, сонымен қатар артында үлкен сұрақтарды тудырып отырған күрделі әлем. Мысалы, бұл көліктер қайдан шыққан? Неліктен олар сөйлейді, ойлайды, сезінеді? Осы сұрақтарға нақты жауап мультфильмде берілмесе де, жанкүйерлер мен теоретиктер бірнеше қызықты болжамдар жасаған. Pixar әлемінде әр фильм өз ішкі заңдылықтарымен ерекшеленеді. Сондықтан кейбір жанкүйерлер көліктер бұл адамзат ешқашан пайда болмаған альтернативті әлемде есептейді. Яғни бұл әлемде эволюция жолы басқа бағытпен жүріп, көліктер тірі жаратылыс ретінде дамыған. Фанаттардың арасында әйгілі теория бар. Барлық Pixar фильмдері бір әлемде өтеді. Бұл теория бойынша адамдар ғаламшар тастап кеткен соң, ақылды машиналар жер бетіне қалған. Көліктер сол кезең бейнесі. Бұл теория Валли мультфильмі және басқа да фильмдерге тығыз байланыстырылады. Көліктердің қайдан шыққаны бұл сұраққа ресми түрде нақты жауап жоқ. Дегенмен түрлі теориялар арқылы бұл әлем тылсым, философиялық, тіпті фантастикалық астарын көруге болады. Бұл жай ғана балаларға арналған мультфильм емес, болашақтың мүмкін бейнесі, технология мен адамзат арасындағы байланыс туралы ой салатын туынды. Найзағай Маккуин мультфильм басты кейіпкері. Ол жарыс, өркөкірек, өте жылдам жарыс көлігі.
Мультфильм басында маккуин тек жеңіс пен даңқ туралы ойлайды, өзгелерді өзінен төмен санайды. Алайда Радаттер Спрингс қалашағында кездейсоқ тап болғаннан кейін оның өмірі күрт өзгереді. Маккуин өз қателіктерінен сабақ алып, адамгершілік қасиеттерге бет бұрған кейіпкер. Ол достықтың, сенім мен қарапайымдылықтың бағасын түсінеді. Ақырында ол өзін ғана емес, айналасындағы адамдарды, көліктерді ойлайтын нағыз мейірімді кейіпкерге айналады. Метр ескі, тот басқан, бірақ өте көңілді әрі адал серу машинасы. Ол Радаттер Спрингс қалашағының тұрғыны мен маккуиннің ең жақын досы. Метр мультфильмдегі әзілдің көзі, бірақ сонымен қатар жүрегі таза, шыншыл кейіпкер. Ол ешкімге ренжімейді, үнемі көмектесуге дайын тұрады. Метр сыртқа басқа болса да іші алтын деген сөзге дәл келетін кейіпкер. Оның достыққа, адалдығы мен өмірге деген жеңіл көзқарасы көп көрерменге үлгі бола алады. Көліктер 2 фильмде Метр басты кейіпкерге айналып, тіпті халықаралық тынысшы рөлінде атқарады. Дог Хадсон бұрынғы әйгілі жарыс көлігі, 3 мәрте Пистон кубогының иегері. Ол қазір Радаттер Спрингсте дәрігер әрі судья болып жұмыс істейді. Алғашында ол найзағай маккуинге салқын көзқарасымен қарайды, бірақ уақыт өте келе оны өз тәрбиеленушісі ретінде қабылдайды. Дог даналық пен сабырлықтың символы. Ол өткен өміріндегі ауыр жарақаттан кейін жарысты тастап тыныш өмірді таңдаған. Алайда маккуин арқасында ол қайтадан үмітке ие болады. Догтың рөлі ментор ұстаз ретіндегі бейне арқылы өте маңызды. Салли Радаттер Спрингстегі заңгер. Порш Кайро спорт көлігі. Ол маккуинмен жақын дос әрі мультфильм романтикалық желісінің орталығы. Салли парасатты, батыл, жүрегі кең кейіпкер. Ол қалашықтың қайта жандануына күш салады және тұрғындардың әл-ауқаты үшін тынымсыз еңбек етеді. Көліктер 3 мультфильмдегі пайдалы болған Джексон Шторм жаңа буын технологиямен жабдықталған өте жылдам көлік. Ол маккуиннің басты қарсыласы, бірақ оның мінезі тәкаппар, салқынқанды және өзімшіл. Шторм жаңа мен ескінің күресін білдіретін кейіпкер. Ол арқылы мультфильмде жаңа буын мен тәжірибелі ұрпақтың арасындағы бәсеке, сенім мен технология мәселесі көтерілді. Көліктер мультфильмі жай ғана машиналар туралы емес, бұл адамдар арасындағы қарым-қатынасты, достықты, бәсекелестікті, сенімді және ішкі өсу жолын көрсететін туынды. Ондағы әр кейіпкер жеке тұлға, әр қайсысы арқылы өмірден бір қыры ашылады. Маккуиннің өсу жолы, Метрдің достығы, Дог Хадсонның даналығы, Саллидің мейірімі, бұлардың бәрі көрерменге үлкен ой салады. Сондықтан да көліктер заманауи анимация әлеміндегі ең терең, мағыналы әрі естен кетпейтін мультфильмдердің бірі.